уақыт өтпелі, өмір өткелі, жыл ауысып жатыр. 2021 жылда келіп қалды. Жұбатқай, жарылқағай, қуантқай, құтайтқай. 2020 жыл адамзат үшін алапат сынақ болды. Жан олжа, бір күдік, бір үмітпен шығарып салдық. Қазір өткенді қорытындылар, болашақты жоспарлар шақ. Ел атынан жетісудың бүгіні мен ертеңі туралы кеңінен сұрамақпыз. Амансыздар ма? Апта бағдарламасы Алматы облысының әкімі Амандық Ғаббасұлы Баталовтың қабылдауында. Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире программа «Апта». Вот и завершился такой непростой 2020 год, но он был и со своими хорошими событиями. И сейчас самое время подвести итоги года. Сегодня о всем самом важном, как говорится, из первых уст. Смотрите прямо сейчас главное интервью года с акимом Алматинской области Амандыком Ғаббасовичем Баталовым. Амандық аға, тәуелсіздіктің 30 жылдығын аяқ бастық. Айтулы датаға Алматы облысы айрықша жетістіктермен келді. Ел үшін елеулі кезеңде елбасы көп жылғы ағадал еңбегіңізді бағалап, кеудеңізге орден тақты. Еңбегіңізді билік қана емес, халық та жақсы бағалап жатыр. Мынау ақпараттық порталдар жариялаған әкімдердің рейтингісінде қараша желтоқсан айларының нәтижесі бойынша өзіңіз бірінші орында тұр екенсіз. Құтты болсын. Бұл көп жылғы еңбегіңіздің өтемі, өзіңіз жиі айтатындай, ауыз бірлікті жетісулықтардың ынтымағының арқасы. Енді сөз басында баршаға ортақ игіліктерден бастасақ, Алматы облысының әлеуметтік-экономикалық даму көрсеткіштерінің көңіл өсірер тұстарын айта кетсеңіз. Жаңа өзіңіз өте дұрыс айттыңыз, жыл оңай болған жоқ. Жылдың ең басынан бастап, енді жыл қалай басталады, соның бәрін жылдың аяғында соның қорытындысын көреміз қой. Мынау егіннің басталуы. Барлық жерде анау режим ЧПО болып, барлық жерде блокпосттар тұрып, кішкене қиыншылықтар болды, но біз шешім қабылдадық. Бір анау егіннің алқабын азайтпай, көбейтіп, содан кейін барлық жерге егінді уақытымен егіп шығу үлкен жұмыстың біреуі деп ойлаймын. Алматы облысы, өздеріңіз білесіз, жаңа ғана маған министр звондады, Сапархан, ауыл шаруашылық министр, құттықтап жатыр. Аға, Алматы облысының үлесі өте үлкен деп, 17%-дан астам республика бойынша Алматы облысының үлесі. Мынау егіннің, мынау өндірілген өнімнің ауыл шаруашылықтың. Ол үлкен көлемде ойлаймын, 900 миллиардтан асты қазіргі кезде. Соның бәрін уақытымен егіп шықтық. Сосын мынау қиыншылық не су қоймалары, су жетпей қиыншылықтардан бәрінен өтіп. Өздеріңіз білесіз, шекараның өту, келу, экспорт, импорт, тағы таварларды өндіру, мынау үлкен өндірістердің жұмыстары біреу тоқтатқан жоқпыз. Бір адамды көшеге шығармай, бәріне мемлекет басшының көмегінің арқасында мынау жол картасы. Жол картасының арқасында 105 миллиард қосымша алдық өзіміздің бюджетімізге. Қазір облыстың бюджеті 770 миллиардтан асты. Енді бұлай ойлап қарасаң, кезінде 20-25 миллиард еді Алматы облысының бюджеті. Қазір 770 миллиард теңге деген. Соның арқасында қаншама әлеуметтік нысандар, күрделі ағымды ремонттан істелме көптен халық жыл сайын келіп сұрақтар болады ғой. Сонда өздеріңіз біле, жыл сайын мен жылдың аяғында әкімдерді жинап сұраймын. Халық не сұрап жатыр? Қандай жұмыс жасау керек? Не істелмей жатыр? Соған қаржы бөлуге тырысамыз. Но қаншама бәріне көмек көрсетемін деп ойласаң да, но қаржы жетпегенде біреуге бересің, біреуге жетпей қалады. Соның жаңағы жол картасының арқасында бірталай жұмыс істеді. Соның барлығы міне халық нәтижесін көріп жатыр. Жолдар жасалып жатыр, үйлер салынып жатыр, қаншама мектеп салынып жатыр. Мынау жылдың аяғына дейін қаншама сондай жақсы халыққа керек нысандар іске қосылды. Ол аурухана да, басқа объектілер. Соның бәрі өте мына қиын кезде дұрыс істеген істе ойлаймын.
Жаңа өзіңіз айтып өттіңіз, Алматы облысы аграрлық аймақ, ал аграрлық сала асыраушы сала дейміз. 2014 жылы елбасы өзіңізге берген тапсырмалардың бірі, қант зауыттарын қалпына келтіру, қызылша алқаптарын ұлғайту, жүгерінің өнімділігін арттыру болатын. Сол 5 жылдың ішінде, міне, 5-6 жылдың ішінде адам нанғысыз өзгерістер болды. Қант зауыттары қайта қалпына келді, қызылшаның алқабы 14 есеге көбейді. Бұл керемет жаңалық. Енді алдағы уақытта 2021 жылы осы салада қандай жаңалықтар болады? Халық қуанар. Мен арғашан айтып жүрем, елбасы мен тағайындағанда, мына үлкен кісі былай өзінің шәкіртіне бата береді ғой. Берген батасы соны мен отырып былай жазғанда 16 не тақырып болды. Соның біреуі үлкені сол не қызылша. Қызылша туралы біз көп айтамыз, но айтуға болады. Айтуға болады, не десеңіз, қаншама жұмыс орны ашылды. Қаншама бұрыннан тұрып қалған ауыл шаруашылық хозяйстволар барлығы жұмыс істеп кетті. Мынау екі заводты алсақ, екі завод, Көксу мен Ақсу завод. Мен арғашан айтамын ғой, Көксу заводына барғанда 34-ші жылы іске қосылған. Сол кездегі анау технология оборудование тұрады. Қазір заманға сай бәрлік шетелден керемет заманға сай современный технологичный оборудование бәрлік жерге қойылған. Соның арқасында өндіретін өнімнің 10% қантқа не қылатын. Қазір 13%. 3% деген өте үлкен. Мынау Ақсу заводы, Ақсу заводы бұрын оның қуаттылығы 350 мың тонна болатын. Қазір 550 мың тонна. Екі есе қуаттылық пошесте өсіп отыр. Тағы мынау не бұрын анау жом қалатын, соны қазір брикетирование жасап, 12 ай анау қазір өздеріңіз білесіз, мемлекет басшысының тапсырмасы Қасым-Жомарт Кемелевич Тоқаевтың экспортты ориентированный производство дейді. Содан кейін откормочные площадки. Соларға сол как раз керек, өте керек зат. Соның бәрі сол заводта шығарылып жатыр. Содан кейін мынау қызылша өздеріңіз білесіз, қаншама алқабын өсірсек те, площади увеличиваем, но ол мынау қаңтар айының ортасында, ақпан айына дейін уже переработканың бәрі бітеді. Содан кейін завод кішкене тұрады анау келесі урожайға дейін. Қазір сондай уақыт жоғалтпай, қазір мынау сол жердегі инвесторларымыз, соларға рахмет, шетелге шығып, қазір Бразилиядан тросинга кеп соны переработка жасаймыз. Онда 60-70%-ға дейін республиканың керекті қантын біз Алматы облысының өзі шығаруға мүмкіндік бар. 480 мың тонна қазір кезде қанттың несі керектігі. Вот. Оның не ойлаңыз, 350 мың тоннаға дейін шығаруға мүмкіндік болады. Диқандарды қолдауда сервистік орталықтарды көптеп аштыңыздар, және де біздің естуімізше бір жақсы жаңалық, алдағы жылы қант қызылшасы жаңа өнім өткізген үшін субсидияның көлемін өсірген жатыр екенсіздер ғой. Иә, мен аралаймын ғой. Жыл сайын мына егінді. Сонда крестьяндар маған сондай ұсыныс жасады. Бұрын 10% не 10 мың теңгені не завод төлейтін, 8 мың теңгені біз төлейтінбіз бюджеттен. Сосын ұсыныс жасады, аға осындай көмек көрсетсеңіз, 2 мың қосса, онда өте үлкен көмек болады деп. Мен былай санап көрдім. Қазір жаңа айттым ғой, бюджетіміз сондай болса, барлық сонда крестьянлардың несін керектігін санағанда, соның барлығы 700-800 миллион теңге болады екен. Ну, миллиардқа дейін. Қазір Алматы облысында ондай ақша бөлу өте оңай. Жақсы жұмыс істегеннің арқасында. Вот. Поэтому мен ойладым да айттым, жарайды, шешеміз. 2000 теңге қосымша бөлеміз дедім. Келесі жылдан не оны естіп олар қуанып жатыр екен. Ол былай ойлағанда 2000 теңге деген как будто бы онша көп емес шығар, но барлық крестьяндарға қосқанда и оның енді ойлаңызшы, 500 мың тонна біз шығардық осы жылы. 500 мың тоннаны 2000 теңгеге көбейтші,
қаншама миллиард теңге болады. Оларға сол түседі пайда. Ауыл шаруашылығын айтып тұрып, ирригацияны айтпай кету мүмкін емес. Алматы облысының аумағында 16 мың шақырым суғару жүйелері бар. Соның бәрін жаңарттырып жатырсыз. 2021 жылы қандай жетістер болады? Биыл білесіз, құрғақшылық көп болды. Мен әкім болып тағайындағанда мен үлкен бір алдыма қойған міндет өзім мына ирригациялық жүйелердің бәрін қалпына келтіру. Вот, ол керекті зат, өте керекті зат. Өздеріңіз білесіз, су бар жерде егістіктің несі шығатын урожайын істейді, екі үш есе өседі. Көп адамдар ойлайды, мынау Шымкент өңірінде, Қызылорда өңірінде сол жақ ирригация, сол жақта не көп. Бізде, ең үлкені бізде. Жаңа өздеріңіз айтып отырсыз, 16 жарым мың километр жүйелер бар. Вот, содан кейін су қоймалардың өзде кішкентай миллион кубтан бастап Қапчағай 19 миллиард куб. Үлкен өзендер, Еле өзені қандай. Керемет, баяғы ата-бабамыздан келе жатқан. Мына жақтағы Лепсі, Көксу, Ақсу, Тентекке дейін. Соның бәрі пайдаланып, халыққа су ретінде жеткізіп отсақ, онда өте керемет жағдай болады. Біз соның бәрін санап, мен жыл сайын 2-3 миллиард теңге бөліп отырмын. Біз бюджетті қарағанда әрқашан соны. Соның бәрін инвентаризация жасадық. Содан кейін паспортизация жасадық. Сосын ұсыныс жасадық республикаға. Басқа сондай банктарға, Ислам банкінен біз 19 миллиард теңге алып отырмыз. Республикадан өзіміз бөліп. Соның арқасында жыл сайын біз 20 мың гектар жерді қайта іске қосып отырмыз. Суармал жерді. Осы жылда 20 мың гектарды қостық. Соның бәрі келе жыл сайын сөйтіп көбейтіп, 138 мың гектар жерді қосамыз іске. Тағы заманға, мынау сай жаңа технология дейді ғой, жаңбырлатып, тамшылатып суғарту. Тамшылатып суғартуды да көбейту керек. Оның да әр түрі бар. Соның бәрі. Особенно олар өте жақсы анау. Қазір біз алма ағаш, алма бақтарды көбейтіп жатырмыз. Косточковый мына Ойгор ауданында. Ол жерде, барлық жерде тамшылатып суару өте жақсы. Қазір мен тапсырма бердім. Сондай жақсы ауылда істейтін шаруашылықтарды табыңдар деп басшылары ответственный. Соларға жаңағы ДДН, ДДА деген поливальный сондай дождевой машиналарды сатып алып беремін, көрсетемін. Соларға лизингке береміз. Лизингке СПК-дан. Көреміз сосын, салыстырып қалай. Жақсы пайдаланып, жақсы урожай тауып не қылса, онда сөйтіп жаңағы свекловод, кукурузавод, лисоводтарға, соларға көмектестік қой. Дәл сөйтіп мыналарға да көмектесеміз. Олег Гавайович, вот как раз продолжая тему, то есть развивая аграрный сектор, увеличивая посевные площади, я думаю, что особая ставка, конечно, будет сделана на переработку сельскохозяйственной продукции, да, и здесь, конечно, хотелось бы затронуть вопрос привлечения инвестиций. Алматинская область всегда, конечно, была инвестиционно привлекательная для бизнесмена с мировым уровнем. Тому пример транснациональные компании, которые уже не просто привлечены, они успешно работают в нашем регионе. Вот какие дальнейшие планы по привлечению инвестиций? Вот как сказался вот этот пандемичный год все-таки на бизнесе, на большом бизнесе в нашем регионе? И какие дальнейшие планы? Ну, на большом бизнесе особо не это. Почему? Потому что в целом вся республика, вот, правительственная комиссия во главе с премьер-министром Маминым Асқар Ұзақбаевичем всем нам помогала. Вплоть до того, что переход границ и необходимого оборудования или же специалистов для того, чтобы они прибыли сюда и делали какие-то пусконаладочные работы или там обучение или еще это. Все это было решено на уровне государства. Процесс не останавливался? Не останавливался. Это я 100% уверенностью могу сказать. Поэтому и наш и аккумуляторный работал, и Лукойл работал, и Марвин Фуд работал, и Филипп Моррис. Никто не останавливался. Вот. Конечно, малый и средний бизнес пострадал. У нас более 130 тысяч субъектов малого и среднего бизнеса. И мы можем с гордостью говорить, что доля в ВРП области, это внутренний региональный продукт,
доля малого и среднего бизнеса достигла 34%. Это очень высокий показатель. Почему? Потому что до 2025 года президент страны поставил задачу довести до 35%. Мы уже имеем на сегодня 34%. Я помню, когда начинал, я Акимов собирал, я им говорил, что я буду вас оценивать так, как вы работаете с малым бизнесом. Не обязательно создавать, как вот сейчас мы говорили, большие транснациональные компании. Это не каждый может. Сейчас мы работаем, чтобы вовлечь в Алматинскую область Tyson Food. Это всемирно известная компания по переработке сельхозпродукции, конкретно мяса говядины. Вот. Это всемирно известная компания. Мы уже практически на стадии строительства с компанией Bauman. Мы его назвали «Жить сухой». Это 100 лет имеет историю эта компания. Мы имеем 4 миллиона овец и коз, но не имеем переработки нормальной. А это значит, нету экспорта нормального. Вот. А такие компании могут. Вот. И они к нам идут, и мы решаем. Ельбасы мне сказал, Амандық, не обязательно создавать гиганты. Пусть Акимы работают, чтобы создать 20-30 мест рабочих. Вот такие предприятия, организации. И мы над этим работали. И вот результат сейчас. 34% доля ВРП. Я всегда говорю, что главное богатство Алматинской области – это люди. Вот. Им надо только создать условия, помочь, вот, вместе с ними работать, и они дают вот такой результат. И то, что вот я говорил, доходная часть бюджета, в целом бюджет 770 миллиардов тенге. И мы каждый квартал, доходная часть бюджета у нас увеличивается на несколько миллиардов. И мы все время, когда пересматриваем бюджет, мы имеем возможность где-то отремонтировать дорогу, которую годами не могли отремонтировать. Где-то взять, построить школу, больницу, сельскую врачебную амбулаторию. Мы каждый год больше 10-15 врачебных амбулаторий строим. В этом году уже мы разработали новый проект такой, оказывается, модульные есть варианты. Вот я для пробы выделил 1 миллиард тенге. Мы в нескольких местах поставим, они моментально собираются, они уже готовые, мобильные, там все есть. Я такое видел в Татарстане. Вот. Шикарная, очень отличная вещь. Мы их будем везде ставить, в маленьких отдаленных поселках. Зато прекрасные условия, там все есть. Вот. Поэтому Алматинская область инвестиционно привлекательна, она всегда была. Ну а вот то, что уже привлечение самих инвесторов, это уже, конечно, большой вопрос. И мы сейчас в этом плане неплохо работаем, я могу сказать. Вот как раз-то по развитию малого и среднего бизнеса, как вы сейчас, актуальная тема, да, конечно, пандемия коснулась прежде всего эту сферу, но вместе с тем внутренний туризм, где тоже задействован малый и средний бизнес, да, отечественный внутренний туризм, он, наверное, все-таки показал свою востребованность. Да. В первую очередь это, конечно, наш уникальный Алаколь. Здесь, в принципе, вопросов нет, потому что там и инфраструктура, и туристическая привлекательность, вопросы, по-моему, решены. А что именно с нашим озером Балхаш? Сейчас очень такая животрепещущая тема, да, потому что туристов очень много именно в этот сезон посетило озеро Балхаш, и причем не только местных туристов, но и зарубежных. Очень правильно. И озеро Алаколь, он уже как бы состоялся. Если мы там со 140 тысяч в год отдыхающих довели почти что до 1,5 миллиона, это уже о чем-то говорит. И инфраструктура практически заканчивается там. Сейчас все будет хорошо от Талдыкургана до Учарала, от Учарала до Достыка дорога будет уже сделана. Авиасообщение мы уже решили. Поезд каждый год субсидируем, и народ этим хорошо очень пользуется. Вот. А сама вода и привлекательность Алаколь, тут говорит, не, даже в советское время там космонавты после полетов отдыхали. Вот. Озеро Балхаш – это тоже жемчужина, которая нам осталась от наших предков. Но его надо правильно использовать. Он в двух направлениях. Вот, восточная часть озера Балхаш, она, да, действительно чем-то похожа на Анталию. Там песок, пологий берег, вот, вода чуть солоноватая.
Понимаете, это очень хорошая и привлекательная сторона. Эта сторона, вот в сторону Кароя, где Баханас, там для другого. Там купаться особо нет, но там, да, там разведение рыбного хозяйства, рыбной ловли. Поэтому мы вот на это делим. И эту сторону, сейчас у нас в планах больших, от Талдыкургана до Лепса дорога 140 километров. Мы его ремонтируем сейчас за счет республики. И все будет хорошо, в течение года, двух мы его закончим. Это будет очень хорошее подспорье. Там тоже железная дорога проходит. Это тоже большое дело. И плюс сделали генеральный план развития Прибалхашской зоны. В свое время, правда, к сожалению, как Алакль тоже так было. Вот эти земли, очень хорошие для развития туризма, отдали частные руки. Вот. В свое время отдали. Вот эти вопросы мы решаем. И по генплану там тоже будет, так же, как на Алакле, строится вся инфраструктура. Там будет. И есть самое главное, желающие там строить вот такие же зоны отдыха, коттеджи, гостиницы. Вот. И я думаю, в самое ближайшее время там тоже будет очень такое мощное развитие туризма. Если по большому счету взять, хорошо обустроить, недавно у меня вот Белович был, он говорит: «Амандыгаваш, я хочу развивать туризм в южном направлении Капчагая». Такие же, говорит, бунгалы строить на воде туда. И, говорит, туда туристов можно привлекать. Видите, какие? Есть же отечественные инвесторы. А природно-климатические другие условия, я думаю, ничуть не хуже будет, чем... Ладно, с Мальдивами не сравним, но с Турцией можно сравнить. Да, а у нас такая природа шикарная. Создана руками, а у нас, да, да, благодатный, да, край. Поэтому очень хорошая новость. Спасибо большое. Амандыгага облыс басына келген кезде, осы аймаққа инвестиция біраз толастап қалған сәтте форум өткіздіңіз инвестициялық. Сөйтіп, өңірдің бір талай шаруасын бітіріп тастаған дедіңіз. Мүмкін Балқаштыққа қатысты да бір форум өткізу керек шығар. Сондай сөз аузыңыздан шығып еді, қашан өтер екен? Өте дұрыс. Мен вообще жұмысымды сол инвестфорумнан бастаған. Дұрыс айтасыз. Мен Алматыда жинағанда Ахметжан Смолышев айтқан маған: «Неге мені шақырмадың?» деп. Мен неге шақырам? Мен облысқа келу керек қой. Сіз келсеңіз, сіздің неңіз, орныңыз бөлек, беделіңіз өте биік. Я бәрі сізге қарап отырады. А мен мына жерде бәрін айттым. Міне, Алматы облысы ашық, келіңдер. Барлық жағдай жасаймыз, көмектесеміз. Үлкен бағдарламалар бар ғой. Бизнес 2020. Республикадан қаншама көмек көрсетіліп жатыр. Біз өзіміз көмектесеміз. Анау заборларына дейін жолдың бәрін жасап береміз. Суына кеп береміз. Электроқұжаттарын. Даже мына Маринфуд Өзбекстанға кетеміз деп отырып еді ғой мына жерде, мына кабинетте. Мен оларды қоймай, ол жерде не сол жаққа барып. Бидай Қазақстанда, ол жерге барып, осындай завод салсаң, бидайды Қазақстаннан сосын сұрап отырасың. А мына жерде бәрі бар. А керекті заттың бәрін жасап беремін сіздерге деп. Даже темір жолына дейін жасап бердік. Міне, қалды, зато мың адам жұмыс істейді. Бірінші этапын тапсырды, 500 адам істеп. Қазір екінші этапын жасап жатыр. Мың адам бір жерде жұмыс істеп, 80% экспортқа кетіп жатыр. Ендеше халықтың атынан өтініш, қарт Балқаштың тағдыры қатысында да бір форум өткізіп жерсеңіз, ол жерде дамып кетеді шығар деген ойдамын. Менің келесі сұрағым мынау жол дегеннен шығады. Биыл жолдарды жөндеуге 62 миллиард теңге бөліп, сіздер 347 елді мекенде жолдар жаңаланыпты. Қазір біздегі қанағаттандырарлық жолдың сапасы 84%-ға жетті. Ол үлкен көрсеткіш қой. 2021 жылы жол бойынша қандай үлкен жоспарлар бар? Енді ең бірінші, мынау бастаған жолдардың бәрін бітіру керек. Мына Талдықорғаннан Үшаралға дейін. Сосын Үшаралдан Достыққа дейін. Оның жартысы бітіп қалды. Жартысы бітті, ар жағын Достыққа дейін оны бітіреді. Сосын мына жақтағы жолдар, мына енді 2 жыл көп әңгіме болып кеткен, анау Алматыдан шыға берістегі не Алтынорданың алдындағы жол. Сол енді келесі жылы бітеп, үлкен сондай жоспарымыз бар. Ол бітеді. Содан кейін Ұзынағаштан анау Жамбыл облысының шекарасына дейін. Ол анау батыс Европа, батыс Қытай сол жолдың бір учаскесі. Оны кезінде сол жол болады деп, ақша жетпейді деп үкімет
Огезде сонда шешим қабылдаған, но өмір көрсетті. Сол жерде қаншама қиын жағдайлар, авария бол. Сосын оғанда қаржы бөліп, сол жұмысты бітірейін деп атыр. Вот. Содан кейін мына қиын жағдай болған шемалған станцияның, соның обход ауылдың ішімен өтпей, потому что транзиттік транспорт барлығы мына жақтан, Астана жақтан, Қарағандыдан келіп, сол жермен өтеді. Именно сол жермен өтеді. Сол жерде сондай қиын жағдай туындап атыр. Соның бәрін жою үшін неге барып, үкіметке соның бәрін шешіп істеген жұмысымыз. Ол үлкен жұмыс. Бұрыннан істелмеген жұмыстардың бәрін бітірдік, көрдіңіз ба? Мынау Күлсайға баратын жол. Мен кезінде сонымен жүріп көргенімде, мынау Сатыдан Күлсайға дейін 14 километр. Соны бір жарым сағаттай жүрдік па былай? Былай, былай, былай. Вообще асфальттен құрып кеткен. Сонда халықтың баратын саны Күлсайға 7-9 мың деп санаған. А қазір жолды бітіргеннің арқасында 100 мыңнан астам адам. И қазір уже Қазақстанның жігіттері, бизнесмендері Күлсай, Қайынды, вот, мына жақта Чарын, сол жердің бәрін кластерға кіргізіп, сол жерде туризмді дамытамыз, потому что ол жерге Америкадан, Европадан туристер келіп, Қазақстанның Гранд Каньонын көреміз, Швейцариядан дай көлдерін көреміз деп, сол жерге армандап, интернеттен көреді ғой. Сонымен келеміз деп не қылады. Сол жолдардың бәрін жасап тастады. Но бұл жолдарды, жаңа айтқаным, ол республиканың көлеміндегі жолдар. Бізде 10 мыңдай километр жол бар, оның 7,5 жергілікті, 2,5 республикалық. И жаңа өзіңіз айттыңыз, кезінде 10 миллиардтан аз ақша бөлетін жолдарға. Соншама көп жол бар бізде. А жаңа 60-тан астам жол картасының арқасында. Вот, но жыл сайын біз 20, 25, 24, 30 миллиардқа дейін бөліп отырамыз жолға, жергілікті. Қазір не только екі ауылдың арасындағы жол емес, уже ауылдың ішіндегі жолдардың бәрін қалпына келді отырамыз. Но бұдан көп болмаса, аз болмайды. Біз журналистер болғаннан кейін ел көп сұрайды, мынау Алматы мен Талдықорғанның ортасы аяқталды ғой, қандай тамаша, енді мынау Талдықорған мен Өскемен бағытындағы жол қашан бітеді, қашан қолданысқа беріледі деп, мынау Ақсу, Сарқан, Алакөлдің халқы енді өзіңіз білесіз қазір жол азабын көріп жүр. Жол бітеді, оның бәрін бақылауында ұстап отыр Асқар Ұзақбаевич Мамин. Өзі, мен өзім қатыстым, үш рет келіп сол жерде совещание өткізіп кетті. И анау ненің Қытайдың инвесторлардың басшыларын бәрін мен білем. Оларға біз өте жақсы қолдау жасадық. Анау түсінбейтін бір дұрыс емес жағдайлар болғанда. Қазір бірігіп жұмыс істеп жатырмыз, өте жақсы. Қаншама халық сол жерде жұмыс жасап, отбасын асырап жатыр. Сол жол олардың последний совещаниеда айтқандары осы жылы, 21-ші жылы іске 100% қосып береді. Қазіргі кезде 200 километр ма уже жол ашық. Бәрлігі 340 километр. Келесі жылы іске қосылып, қалық сол жолмен жүреді. В основном мынандай үлкен не участоктары бітті, а өткелдер, мал айдайтын жолдар, сондай, соның бәрлігі солар қалды. Соның бәрін іске қосқаннан кейін ана земляное полотно и асфальтын тез жасап тастайды. Оны біз бақылауға ұстап отырмыз. Ну, развитие дороги – это не только развитие транспортной инфраструктуры, это своего некая новая точка экономического роста. Да. С этим новые перспективы открываются для Алматинской области? Конечно. Дороги – это не зря. Подумайте, настолько мудрый наш Ельбасы. Он в первую очередь в тяжелых 90-х годах он помогал бизнесу, малому и среднему бизнесу. Он понял, что все связи, которые были в Советском Союзе, вот у меня, я в Ленинском районе был главой, завод Кирова, он работал на ВМС СССР. Все распалось, такого министерства нет. Кто будет брать его продукцию? Вы знаете, у него продукция какая, сверхсекретная была. Вот. Все думали и говорили, что он мясорубки выпускает. А фактически он выпускал. Все остановилось. 8 тысяч коллектив. 8 тысяч коллектив, крупнейшие, вот эти связи оборвались, и он тогда знал, что
такие заводы сразу не поднимешь. Это не так просто. И все помогало вот бизнесу, малому, среднему. И потом он уже начал инфраструктуру создавать. Почему? Потому что ни один бизнесмен со стороны не придет, если не будет инфраструктуры. Не будет хороших дорог, не будет хороших авиасообщений, не будет железной дороги. В каком государстве, постсоветском пространстве, столько железных дорог построили? Даже в нашей Алматинской области. Жетикен-Харгос, 298 километров. Я все до километра знаю, потому что я везде участвовал. Западная Европа, Западный Китай, вот эти дороги. Сейчас от Алматы до Талдыкургана было время, мы 5 часов ездили, без саат. Сейчас шикарный, как в Европе, автобан спокойно ездит. Вот. Это все не так легко, но это все это далеко, вот это идущие планы. И я все время говорю, когда о нем, я говорю, у него три особые черты. Я сам это меня никто не научил. И когда он мне звонил, я ему говорил, я статью написал про вас. И в Егемен Казахстане напечатали. Это три основные качества. Это как политика, как человека. Он любую вещь, вот, вникает не просто поверхностно, а до глубины изучает. Это вот оттуда, что он вот, политик очень такой глубоко мыслящий, вот, не поверхностный. Вот сегодняшним днем или там. Потом есть такое понятие дальневидный такой парень. Он любую вещь видит на несколько лет вперед. Видите, он вот это все делал, что в последующем как будет. Он уже в то время знал, даже когда Астану туда перевозил. Вот. Все это мудрейшее решение. И потом политик не должен быть инертным и узкомыслящим. Это масштабность политика, масштабный политик. Он, видите, он все охватывает. Для него нету такого, когда в стороне все останется. Он вот такой широкий, он масштабный, он все видит. Всю вот эту страну, там и от рождения ребенка, и кончая вот этими крупнейшими заводами, фабриками, точками роста, он все вот это вот прослеживал, смотрел. Вот так должно. И вот поэтому Казахстан таких результатов достиг, и в том числе наша область. И я свою работу тоже начал. Вот, я знал, что если я инвесторов сюда не затащу и новые рабочие места. Сейчас мы в год по 60 тысяч рабочих мест создаем. Это же здорово. Вот. И за счет инвесторов, они, если придут, тогда область встанет на ноги. И Касым-Жомарт Кемелевич, когда я с ним последний раз встречался, он сказал, большое спасибо, и область, что динамично, хорошо работает. Вот. И когда я его поблагодарил за то, что награду такую дали мне, он же указ подписывает. Елбасы өз осында, это я мечтал об этом, я даже не думал, что вот в этом году было время, я и доживу до этого дня или нет, такие мысли были, когда тяжело было. А вот, видите, Кудайга миң дабыр шүкүр. Вот. И президент сказал, Абике, оценивается работа по результатам. Вот. Поэтому мне это было очень приятно. Я всегда всем говорю, это не мой один труд. Один в поле не воин, это аксиома. Это всегда было. Вот. Только вот вместе. Вместе вот со своей командой. Со всеми, и вы в том числе, вот, все мы, видите, достигли этого. Осы іспасына келгелі ілгерлеткен бір салаңыз газдандыру. Бұл жыл соңына 57%-ға жетуі тиіс кешенді газдандыру. Сіздің осы істегі ұтымдылығыңыз, мынау бюджеттің бір теңгесіне жеке инвестицияның 3,5 теңгесін тарта білдіңіз. 65 миллиард теңге. Бәрлік осы бастағанымыздан бері 65 миллиард теңге тартыппыз. Мен ең бірінші осы менің ойымда болғаны, мына үлкен магистральный газопровод ол басталған менің алдымда. Оны мен бастадым деп айта алмаймын, но ол тұрып қалған, істелмей тұрды. Мен ең бірінші Карим Қажымханшыға,
Ол кезде ол премьер-министр. Барып сұрадым. Мынау Талдықорғанға газ жеткізсек, вообще уровень жизни поменяется. Ну осындай не тұр. Маған көмектесіңіз деп 5-7 миллиард теңге сұрап алдым. Е, ол, я думаю, это өте керемет зат. Қуанғаным сонда. И кім премьер-министр Кәрімхан Нұрқанш маған көмектесті сонда. Керемет қой. Е. И вот соны моментально бітірдік, мына нені газды әкелдік осы жерге. А уже су жүйелерінде газға менде жыл сайын 2-3 миллиард беріп тұрам деп айтты. Жобаларын бірінші жасау, и екінші анау инвесторларды тарту. Соны жасағанның арқасында көрдіңіз бе, қазір 15 өңірде газ жүйесі бар. Ақсу, Сарқан, Алагөл, Кеген мен Нарынқолдың жұрты да елеңдеп, шіркін бізге көгілдір отын қашан келеді деп жатыр, қашан барады? Қазір біз не жобаны жасадық, жасап жатырмыз. Мына жаққа да үлкен магистраль тарту керек. И ана жақта, ол жақта да уже ойланып қойдық. Анау Жаркент жақтан тартуға болады. Соны жасап жатырмыз. Мен уже осы жылы әрекет жасаймын. Уже премьерге айтып жүрмін. Осы ақша бөлсе, онда осы жылы мына жақты бастап кетеміз, ана жақты бастаймыз. Өте жақсы жаңалық. Көреміз. Көрермендер есіп қуанып қалған шығар деп ойлаймын. Оны осы жылы жеткізіп берем деп айта алмаймын, но бастаймыз. Бастау керек даже. Ең бастысы ниетпен талап. Иә. Даже мына жақта бизнесмендермен сөйлестім, кейбір бизнесмендер айтады: біз өзіміз бастап, өз ақшамызға жасай берейік, сосын бізге қайтарып берсеңіз деп. Газ деген сондай зат. Иә. Ол да вариант бар. Әр вариантын қарап атырмын мен қазір. Ну, еще вчера, да, голубое топливо в регионе, это была какая-то мечта, да, такая тоже голубая мечта. Сегодня это свершившийся факт, и сегодня люди этим пользуются. И природный газ стал решением многих проблем, в том числе и с централизованным теплоснабжением, особенно для тех, вот, кто об этом еще вчера мечтать не мог, это вот старые дома старого типа в ряде регионов, которые отапливались как могли, и это было не всегда безопасно. Я знаю, вы лично этот вопрос взяли на свой контроль, и было принято решение, чтобы мобильно строить блочно-модульные котельные, и которые решили вот этот наболевший вопрос для многих жителей с централизованным отоплением, а то есть и комфортом в их домах. Вот эта работа как продвигается, какие перспективы, Многобашич? Ее надо открыто и говорить до конца. Это разве нормально, когда в 21 веке вот, любой человек на четвертый этаж заносит уголь, да, чтобы вот таком пятиэтажном жилом доме в окно торчала труба, и на кухне вместо газовой плиты стояла печка, в такая металлическая, чугунная, и она топит там дровами, углем, потом еще золу надо выносить. То есть это нонсенс. И таких у нас домов вот, в каждом районе, знаете, поскольку было. И я вот это одна из наших программ, ликвидация вот этих вещей. Вот, одна команда начала, они не справились. Я открыто говорю, их нету, сейчас они не работают. Я их убрал, почему? Потому что все неправильно делали. Вот. Пришли молодые ребята, очень порядочные, честные. Вот. Они начали работать. Они работают. Вот. И сейчас, на сегодняшний день, я когда увидел по телевизору жителей микрорайона Бозторғай и микрорайона вот этот мелиоратор, они у себя в этом квартире праздник тепла и устроили, и в интернет выложили. Это же здорово. Вот. А газ очень опасная вещь. И нельзя его делать с нарушениями, как случилось в Каскелене. Красавицкого районе, да. И иногда некоторые люди не понимают, думают, что вот купили какое-то приспособление, подключились к этому газу и у себя дома пользуются этим и ничего больше не хотят. Именно вот эти вот вещи, как газ, ее нельзя отдавать вот на откуп. Там должно быть именно специально люди, которые контролируют плавно эксплуатацию и пользование. И везде мы сейчас все это приводим в порядок, выделяем деньги, вот, они свои деньги вкладывают, и приведем его в порядок. Это очень нужно и необходимо это делать.
Амандық Абасұлы, үй жоқтың күйі жоқ дейді ғой қазақ. Теледидар алдында отырған көрермендер тұрғын үй құрылысы жайлы не айтар екен әкім деп отырған болар. Биыл 3258 пәтер беріліпті. Сол пәтер алғандардың үштен бірі көпбалалы аналар менен әлжуаз отбасылар екен. 2021 жылы тұрғын үй құрылысы қандай деңгейде болады? Осы қарқын сақтала ма? Сақталады. Тағы мынау очередьте тұрған көпбалалы аналар. Жағдайы төмен, сосын мынау мемлекет қызметтегісі деген адамдар, анау мұғалім, дәрігер, басқа әлеуметтік салада істейтін адамдар, солар бұдан көп алады. Не десеңіз, бізде үй салатын бағдарлама, оның мынандай бағыттары бар. Көп халық өз ақшасына, өз қаражатына үйлерін салып жатыр. Ол не? Содан кейін бизнесмендер өздері бағдарлама арқылы салып, үйлерін сатып жатыр. Содан кейін оның ішінде мемлекеттік бағдарлама, нұрлы жол деген болатын, нұрлы жер, содан кейін қазір бақытты отбасы, соның көлемін соның ішінде көбейту керек. Біз қазір 870 мың шаршы метр үй тапсырғанбыз өткен жылы. Қазір одан аз тапсырмаймыз. Но оның ішіндегі осы жаңағы айтқан деңгейдегі тізімде тұрған адамдар алу үшін соның долясын көбейтуіміз керек. Бұл бірімен біз 29 мың шаршы метрге дейін түсіп кеткенбіз. Қазір біз оны көтеріп атырмыз. И мен өзім, есе бізде, например, Алматы облысында бұрын 45 мың адам тұратын тізімде. Қазір 50 мыңнан асып кетті. Қазір халық сол мынандай бағдарламалар мемлекет басшысының арқасында, президентіміздің арқасында өзінің предвыборный платформасында айтты ғой, Қасым Жомарт Кемелев. Сонда үйлер салу керек, халыққа жағдай жасау керек, комфортный проживание деп. Соның бәрі іске асылып жатқанның арқасында келіп тізімге тұрып жатыр. Сенім пайда болды. Қандай керемет. Соны мен санап, есе біз 50 мыңдай адам тізімде тұрса, где-то 140 мың адам жер учаскесі тұр бізде Алматы облысында. Сол үшін біз жыл сайын мен өзімнің орынбасарларыма тапсырма беретінім 200-250 мың шаршы метр сондай пәтер салу керек жыл сайын. Анау басқалары өздерінің қаражатына ақшасын салып 250 мың шаршы метр үй салсақ, пәтер салсақ, то есть пәтер, онда біз мына жоспарды орындауға мүмкіндігіміз болады. Қазір біз 130 мыңға жеттік. 21 жылы оны почти 200-ге дейін жеткізуге уже сондай тапсырма бердім мен. Тәубе, бір жылдары шекара шебі жалаңаштанып қалып еді. Мынау елбасының шешімменен, жарлығыменен Райымбек ауданы қайта түлеп жатыр. Тұрғын үй құрылысы ол ауданда да қазір аса қарқынды. Таяуда ғана барып 40 шақты үйдің кілтін беріп келдіңіз. Естуімше тағы 80 үй салынып жатыр екен. Ол жақта да жалғаса береді ғой. Барлығы 111 үй. Қандай керемет. 2000-дай жастар қайтып келді. Мен ең бірінші аудандарды аралағанымда әкім болғанда, сол өңірге барғанда енді адамның көңіл күйі кетіп, біз Талқұранға келген кезде осы жағдай болды ғой. Дәл соған құсайды, но не в таком масштабе, конечно. Жастар жоқ, қиын жағдай болды. Сонда елбасына барғанымда мен соның бәрін айтып бердім. Сол кісіге рахмет үлкен. Сол кісі қолдады. Ол кісі қолдамаса ештеңе болмайды деді. Бұрын дұрыс айтпаған шығар, бәрі дұрыс, бәрі жақсы деп. Ол шекара. Енді ана перзентханада бір нәресте болмады. Сонда мен сұрағанымда, неге нәрестелер жоқ дегенде, жастардың бәрі Алматының жан жағында жұмыссыз жүр, кемпір шал бала таба ма деп маған айтқан, соны айтты. Қаншама шын айту керек, қарсы адамдар көп болды ауданда ашу туралы. Инфляция деді, девальвация деді, анау деді. Чөу амандыға баш осындай кезде сондай мәселерді көтересі деп. Мен қоймай барып. И мен сонда Сабезде елбасы қолдады. Елбасы қолдап көмек көрсетті. Сол кісінің арқасында ашылды. И қазір міне қараңдар. 2000-дай жастар қайтып келіп, қандай нарынқол болып кетті. Не только нарынқол. Қасындағы анау Қызыл шекара, Сүмбе, мына жақтағы басқа ауылдардың барлық жерде мектеп салынып жатыр, жол істеліп жатыр, бәрі жасалып жатыр. Нарынқолдың өзі, жаңа айтып отырмын ғой, спорт кешенін бітіреміз. Уже дайын болып қалды. Қаншама үй, анау акимат, налоговый,
басқа керекті мекемелер бәрі ашылып атыр. Қандай жақсы. Соның бәріне жастар келіп атыр. Қазір жаңа айтқандай газына кеп берсек, тағы ол жерге инвесторлар келеді. Тағы жаңа СЗТ-дан қаржы бөліп біз ол жерге 77 современный картоп егетін оборудование алып бердік. Арнайы генетический сондай өте биік не тұқма кеп бердік Голландиядан. Уже кішкене анау селекционный жұмыс жасалмай, біздің картобымыз майда болып, анау стандартқа сай келмейді. А қазір сондай керемет нені әкеліп едік, әнеугіні маған ярмаркада көрсетіп жатыр. Амандығаш, мынау міне әкеген деп, барлығы мынандай картоптер, керемет. И вкусовое качество, дәм жағынан да керемет жақсы. Соның барлығы селіп атқаныз халық үшін. Ол өңір әлі бұдан да дамиды. Радует, конечно, когда жизнь возвращается, особенно в отдаленные регионы Алматинской области, но опять-таки это факты налицо, что жизнь возрождается. И вот один из актуальных на сегодня вопросов, люди интересуются и так далее, это, конечно, социальная помощь населению. Это одна из основных частей посткризисного пакета поддержки населения. На это особую ставку делает президент. Недавно, подводя итоги года волонтеров, он особую роль отметил, люди, которые помогали другим людям, но эта помощь, наверное, в таких масштабах не была бы возможна и до конца реализована, если бы, конечно, не поддержка государства. Да. Все это общий пакет антикризисных мер. Как далее его намерены выполнять в нашем регионе? В этом году, я сказал, мы получили очень огромную сумму. Я сколько лет я работаю, я такое не видел. Вот. Я помню первую дорожную карту, и сейчас это 105 миллиардов. 20 тысяч рабочих мест, вот. И сколько объектов именно социального направления. Потом люди же без работы не остались, они были обеспечены работой, вот, и получали минимум 80-90 тысяч тенге, вот, благодаря этой программе. Потом программа «Ембек», вот, сейчас подводят итоги, говорят, что и по дорожной карте, и по программе «Ембек» мы лидеры в республике. Вот, это все. А в целом, в общем, 60 с лишним тысяч рабочих мест создали. Это здорово, вот, я считаю. И все, кто хочет работать, им всем оказывается помощь. А вот не только так, чтобы они были только потребители, а именно тот, кто хочет работать, может пойти обучиться, получить профессию и получить микрокредит, или кредит по вот этим пониженным ставкам и открыть собственное дело свое какое-то. Это все есть сейчас у нас. Государство все это нам помогает, мы помогаем людям. И это, я считаю, одно из таких приоритетных направлений своей работе Касым-Жомарт Кемелев ставит. Вот именно оказывать помощь, создание вот это, чтобы никого не увольняли, вовремя зарплату выдавали. Вот, и нуждающимся оказывали помощь. Мы говорили о жилищной программе, да? Это наша область еще чем вот особенность такая, что наши бизнесмены, наши руководители предприятий, организаций, крестьянских хозяйств около 300 квартир и домов купили нуждающимся. Это здорово. Это вне очереди, вне то, что мы сейчас говорили, но они в основном кто остро нуждается, в основном многодетные. Көстемес намандығаға, мынау Алматы облысында бала туу жоғары. Сіз өзіңіз ылғи бір ризашылықпен айтып тұрасыз ғой, жылда бір ауылдың адамы туып жатады деп, дүниеге келіп жатады деп. Бір қаланың, бір қала. Иә, мынау тәубе, қазір бізде балабақшамен қамту 100%-ға жетті, жете қабыл. Енді мынау шаусымды мектептер, оларды салудай салып жатырсыздар, бірақ та қайта-қайта күн тәртібіне шығып жатыр. Осы проблема шешімі. Мен екі мәселе ол. Білем, и бірінші жаңа демография өте бейк. Демография бейк болатыны неден? Бұрын шутет етінеді ғой, сөйте түшіп қала береді деп. Қазір онда емес, халықтың жағдайы жақсы. И болашаққа сезім өте бейк. Что был в мемлекете, болашақ
балдарымыздың жақсы болады деп сенеді. И міне 50 мың нәресте жыл сайын өмірге келеді. А сосын одан екінші несі, это внутренняя миграция, ішкі миграция. Алматының өңіріне барлық өңірлерден келіп тұрғысы кеп, осы жерге көшіп келе береді. Көрдіңіз ба? Біздің қазір халықтың саны 2 миллион 100 мың адамдай. Ойлаңызшы, сосын одан тағы шығатын жағдай, мынау кішкентай нәрестелер өмірге келгенде, бізде олар мектепке барады ғой. Мектепке барғанда жыл сайын 20 мың оқушы орны көбейеді бізде мектепте. Особенно мынау Алматы өңірінің жағында, жан жағында. Қарасай, Іле, Талғар, Ембеш, Қазақ сол нелерде. Қазір біз жыл сайын міне жоямыз деп бір жоспар жасаймыз. Үш ауысымды мектептерді. Мен өткен жылы 34 еді, қазір қайтып 49. Біз көп мектеп саламыз. Бір жылы біз 34 мектеп салғанбыз. Бір жыл іске қосып. Жаңадан. Осы жылы да біз бастағанда 24 па мектеп сөйтіп бастағанбыз. Оның бір талайын іске қостық. 8-і келесі жылға переходящий болып кірді. Қазір мен өткен аптада мен жерде биогруппты қабылдап, солармен келісімге отырып қазір. Біз жылдың басынан, осы жылдан бастап, тағы 6 мектеп бастаймыз 1500 орынды. Оның бағасы где-то 30 миллиард теңге. Ол жол картасының арқасында. Біз жобасын бәрін жасап қойдық, бәрі дайын. Сайлау өткеннен кейін уже кірісіп кетеміз оған. И сөйтіп сондай мәселені шешіп жатырмыз. Енді Құдайға мыңдап шүкір деймін. Біз жұмыс жасаймыз, одан қорықпаймыз. Біздің еліміздің халқының көбі болғаны и нәресте аман есен, здоровенькие дети, если рождаются, а что, плохо разве? Қазақтың жері, Қазақстанның жері көп, еще. Поэтому көбейе берсін. Айтқым келмейді, бірақ айтуға тура келеді. Мына ата-апаларымыз айтып жатыр ғой, атың өшкір деп, мына коронавирусты айтам. Талай асыл азаматтардан айырылып қалдық. Медицинаның да кемкетігін ашып берді. Бетін әрі қылсын әрине, бірақ тағы қазақ айтады ғой, жаман айтпай жақсы жоқ деп. Енді мынау сондай қарқында қайта көтеріле қалса, бізде дайындық қандай? Адамдарға араша түсе аламыз ба? Қатарымыздан керемет достарымыз, әріптестеріміз қимайтын. Енді әр адамды қимайсың ғой. Жаңа ғана коллективті құттықтап атқанда кішкене босап не қылдым. Мен дайықпор сезбеймін, Серікжан жоқ екен. Жерлеген, көрмегеннен ба, өзім қатты ауырып атқанда. Не такое чувство, әлі как будто была командировка кетіп, анау алып шаруашылықты аралап жүр, деп. Сөйтіп иногда ойлаймын. Сонда жігіттер кетті арамыздан. Жақсылық Ушкемпиров қандай еді. Елбасы жақсылық болсын, амандық болсын. Сондай досым, ағам кетіп қалды. Анау ініміз жігіттердің арасынан өзім таңдап, өсіріп, екі өмірге қойдым. Мынау Талғарға келмей жатып уже халық маған рахмет айтып. WhatsApp-пен жазып, Жолан Омаров. Қандай керемет жігіт. Гүлжан Магдан. Неше жыл осы Алматы облысында істеді. Постоянно. Пенсияға шығып, енді өмірдің рахатын көрем дегенде кетті де қалды арамыздан. Құдай кемесін. Коронавирус деген бәле. Әлемнен кетсе. Онымен одан қорқып атқан ешкім жоқ. Все равно күшіміз де бар, барлық жағдайымыз да бар. Қазір жақсы препараттар жасап жатыр ғой. Соның бәрі келіп, халықты содан қорғайды. Я думаю, защитим. Ал дайындық ретінде өздеріңіз білесіз, мен ауырып келгеннен кейін сразу өзім басқа көз қарасыммен қарап, оның алдында түсінбедік қой, өз басыңнан өтпегенше. Ол кезде действительно көп зат жеткен жоқ, көп зат болған жоқ та, білмедік қалай жұмыс жасауын, қалай халыққа көмек көрсетуін. Қазір міне 13 миллиард теңге бөлдік. Екінші толқынына 8-9 миллиард теңге. Қаншама больницаларға, 15 больницаға кислородный станция қойды. Жаңа ИВЛ, рентген, компьютерный, суперсовременный, КТ, дәрі-дәрмек, екі ай
несекаемый запас, бітпейтін запас жасап қойды. Вот. Басқа заттардың бәрін жасап. Мына жерде қандай керемет аурухана салып бердік. Инфекционный. Соның бәрі халық үшін қазір уже нәтижесін көріп атырмыз. Біз мен күнде қарай, маған күнде әкеп тұрады. Қанша адам ауырды, қанша адам реанимацияда, қанша адам жазылды. Қазір уже баяғыдай статистика обратны. О кезде қаншама адам қайтыс болып кетті. А қазір жазылып шығып атыр. 180 скорый помощь сатып алып бердік. Ол вообще жоспар бойынша 150 еді. Мен тағы 30-ын өзі бюджеттен неғылып алып бердік. Ана 12 стационар передвижной. Жылжымалы кешен. Это как мини-поликлиника. Ішіне кіріп көрдім мен. Это супер. Қандай керемет. Бәрі бар ішінде. Вот, кстати, в продолжение темы здорового поколения хотелось бы затронуть вопрос строительства физкультурно-оздоровительных центров. Сейчас в этом плане активно работа налажена в регионе? Это поручение Ельбасы. Да. Вот, у него 5 институциональных реформ, и одно из таких больших направлений было – это здоровый образ жизни. А для того, чтобы здоровый образ жизни, надо строить вот такие спортивные залы, спортивные комплексы. Один из первых, который мы построили в Чемалгане, прекрасный какой получился. И инициатором, шикарный. И инвестором выступила его семья. И оттуда началось, и вот представьте себе сейчас, почти у нас в каждом районном центре построен вот такой ФОК. Очень шикарный. Они в среднем где-то по 3,5, по 4 тысячи квадратных метров. Там есть игровой зал большой, там есть зал бокса, там есть зал борьбы, там есть фитнес-залы. Ну, все необходимое. Там, все необходимое. И плюс во дворе все необходимые. Футбольное поле, вот, волейбольное поле, баскетбольное поле, теннисные корты кое-где. Вот, все это есть уже и соответствует. Когда вот такие условия создаешь, люди хотят заниматься. И дети, самое главное, идут туда. Вот. И плюс, для того, чтобы массовый спорт развивался, мы сейчас решили специально выделять деньги не только профессиональным командам, а для массового занятия спортом. Для начала я выделил в этом году, это впервые, 500 миллионов тенге, чтобы мы создали федерацию массового вида спорта. Не все, чтобы профессионально заниматься, а вот кто хочет заниматься. И я думаю, это очень большой толчок даст. И люди пойдут. А я знаю, земля Жетісу, она, мы же говорим, это земля Акынов, Батыров, это земля и великих спортсменов. Вот. Ты уверен, Аманды Гаваш, что плеяду больших имен в спорте удастся пополнить за счет открытия нашего плавательного бассейна, которого мы все с нетерпением ждем. Но это перспектива, конечно, да. Но сейчас уже можно, конечно, наслаждаться этим уникальным архитектурным произведением, новой достопримечательностью нашего города. И вот здесь, отталкиваясь от этой темы, конечно, бы хотелось узнать, какие перспективы у областного центра. Да, если бы я акимом не стал, может быть, это я не смог осуществить, но я хотел, потому что это сооружение, которое бы... Некоторые мне говорили, зачем тебе это? Это эксплуатация, столько денег, содержать его. Волков боятся в лес не ходить, да? Не, соның бәрінен қорқып жасамаймыз ба? А наоборот, это останется, это наши дети. Здесь увидите, когда мы его закончим, здесь отбоя от детей нет. Конечно, перспективы для молодежи. Для детей, для маленьких. Они все будут там плавать, учиться, закаляться будут. Уже детей можно вот в том дальнем, где для детишек сделано, с годовалого возраста уже можно учить плавать. С годовалого возраста можно. Он и закаляется, он научится дышать, научится координации. А вы знаете, когда плавает человек, у него работают все группы мышц. И отсюда, с этого зала, когда я приеду, буду гордиться, что вырос олимпийский чемпион. Именно мы согласовали с Олимпийским комитетом. Да, там же по мировым стандартам. По мировым стандартам. Там все по мировым стандартам. Вот любой чемпионат Азии здесь будет проводить. Увидите. Таких плавательных бассейнов нет.
бізде жыл басы наурыз ғой, бірақ қазір енді мынау күн түзбе ауысады, жылдан жылға аяқ басқалы жатырмыз. Жетісулықтарға тілегіңіз? Мына өтіп баратқан жыл оңай болған жоқ, қиын жыл болды. Ең басында айтып кеттік қой, қандай жағдайлар болған. Құдай сондай болмасын ешқашан. Жақсы тілек жарымырыс дейді ғой қазақта. Мынау келе жатқан жыл жарылқап, бәрімізге жақсылықпен молшылық, ақ, береке, қуаныш әкелсін. Сиыр жыл жаман болмайды дейді ғой әрқашан. Қиын, даже былай айтқанда, по жизненной философии, есть черная полоса, есть светлая полоса. Сондай ақ болсын, ақ, мол болсын, ақ болсын, чтобы бәрлік жақындарымыз ең бірінші. Туған туысқандарымыз, жаңа өзің де айтып кеттің бағананы жерде, сағыныш өте жақсы айтты, керемет. Бір-бірімізді сезу, бір-бірімізді сыйлау, бір-бірімізді құрметтеу, мына пандемия кезінде өте дұрыс түсіндік. Сыйластық, жақсылық, молшылық, сондай жыл болсын. Сұхбат бергеніңізге рахмет. Өзіңіздің атыңызға сай, өзіңіз де аман болыңыз, айналаңызда амандықта болсын. Аманда Габаевич, спасибо вам большое за интервью. Несмотря на все трудности, сложности этого года, а он был богатый на свои хорошие моменты. И сегодня, наверное, самое главное пожелание, как вы сказали, чтобы у нас в сердцах было спокойствие, в каждом доме благополучие, а наша страна процветала. Спасибо большое, дай Бог, чтобы все это в новом году у нас сбылось. Құрметті жетісулықтар, 2021 жыл құтты болсын, ел аман жұрт тыныш болсын, жақсылықта қауышалық. Рахмет.